Жүзкелі салмақтағы Максим Раков та бірінші айналымда қырғызстандық Алексей Таскинді ұпай санымен ұтқан. Одан кейін украиналық Ярослав Редконы да белдесудің мерзімінен бұрын жеңді. Ал жартылай финалда тіпті татамиге 15 секундтың ішінде ғана шығып, ресейлік Роман Палашинді айқын басымдықпен ұтты. Қалақтық белдесуде өзбекстандық Өткір Құрбановты жеңді. Новые правила. За ногу взяли, концовку дали. Сыграли мне на руку новые правила. Здесь намного лучше было. Дома стены помогают. Дай бог, сейчас на Азиатских играх выступить так же.